Нервімді қозып, осы бір жаңа жылдың тіпті керегі жоқ. Бір емес, екі емес, неше жыл болды? Жаңа жыл, жаңа жыл. Таңғы сағат 8-ден тіпті нәр тартқан жоқпын. Ойбай, мама тұрақта 12 болсын, сосын жейміз дейді. Бірдеңе болып қала ма екен тіпті? Уф, мен жаңа жыл күтіп отқаным жоқ, тамақ күтіп отырмын, шынымды айтайын. Жоқ, бұлар 12-ден кейін жейміз дейді. Ой, Алла, не деген, әй, оразаның өзін сағат 9-да ашады ғой. Не қылған оразадан бетер ме мынау? Ой, бүйткен жаңа жылы құрсын. Не керегі бар дейін де міне жаңа жылдың. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Бет ауыздарын бояп балалар жүр. Қаяқтағы біреуге еліктеп, Құдай сақтасын. Әне қанша шатырдың ішіне бардым өткен. Октябрьден бері жаңағы елкасы тұр. Не қылады ол, не, не пәле ол? Жаңа біреу келеді дейді, кім келеді десем, Аяз ата келеді. Не, не істейді ол? Өзіне тілей алмай жүрген шал біреуге не тілейді?